Тақырып жалғастырамыз. Жаңа өзенде коронавирус жұқтырған екінші адам анықталды. Естеріңізге сала кетейік, кеше 8 сәуір күні COVID-19 вирусымен қалада алғашқы науқас тіркелген болатын. Онымен 68 адам қарым-қатынаста болған, 53 адам үй жағдайында карантинге алынды. Бұл азаматтардың барлығы тест және қан талдамаларын тапсырған. Науқаспен тығыз қарым-қатынаста болғандардың ішінен 11 жасар қызында инфекцияның белгілері бар анықталды. Қалғандарында сынама қорытындылары теріс нәтиже көрсетті. Вирус жұқтырған екі тұрғынның да жағдайы бір қалыпты. Асты қала аудандарда қарым-қатынаста болғандарды тұрғылықты мекенжайлар бойынша медициналық бақылауға алуға жергілікті басқармаларға жолданды. Қарым-қатынаста болғандардың тізімі әлі де жалғасуда. Науқастың үй ошағына, көршілердің аулаларына, көшелерге қорытынды дезинфекциялық жұмыстары жүргізілді. Сол аймақтағы көлік жүретін көше жолдары темірмен жабылып, көшелер полиция қызметкерлері арқылы күзетілуде. Құрметті Жаңаөзен қаласының тұрғындары, қаладағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты карантин талаптарын сақтап, қажеттілік жағдай болмаса, үйден шықпауларыңызды сұраймын.